Күш, ерлік, намыс. Ақтөбеде осындай атаумен патриоттық слет өтті. Отан қорғаушылар күніне арналған шараға әскери патриоттық клубтар қатысты. Слетті ұйымдастырып, бастама көтерген Алия Молдағұлова атындағы мұражай ұжымы. Мақсат өскелең ұрпақты ерлікке тәрбиелеу. Слетті тамашалауға Алия Молдағұлованың туыстары да қатысты. Тілшіміз толықтырады. Смадияр Мерей мектеп жанындағы патриоттық клубтың тәрбиеленушісі. Оқушы әскери тәртіп дегенді білет. Клубта жаттығу жасап, дене шынықтырады. Қару ұстап, нысананы көздеп атады және қорғанудың тәсілдерін меңгереді. Бүгінгі слетке өз оқитын мектеп намысын қорғай келген. Бұйрықтарды бұлжытпай орындап, барын салып жүр. Мектебімізде көптен бері Бауыржан момышұлы атындағы халық қаһарманы патриоттық клубы жұмыс істеп келе жатыр. Негізгі мақсаты тек қана әскери спорттық жағынан емес, патриоттық тәрбиеге бала патриоттық тәрбие беру. Облыста оқушыларға арналған 18 патриоттық клуб тіркелген. Алғаш өткен слетке 6 қатысты. Ішінде тек қыздардан құралған бір топ бар. Әлия клубы ер балалардан қалмай әскери тапсырмаларды мүдірмей орындап шықты. Ал Мәртөк ауданы Жайсаң ауылынан келген Қыран клубында ауыл балалары тәрбиеленеді. 4-ші, 5-ші, 6-шы класстан бастап тәрбиелеу негізінде ол деген 10-шы класқа келгенде бізде алғашқы әскери дайындыққа келгенде олар уже дайынды болады. Оқушылар саптағы икемділіктерін, қаруды шашып жинау шапшаңдықтарын және қорғаныс тәсілдерін көрсетті. Сонымен бірге білімдерінде сынға салды. Тарих пәнінен түрлі сауалдарға жауап берді. Слеттің құрметті қонағы Әлияның сіңілісі Әліп Нұрмұхамбетқызы өрендердің өнерін тамашалап ақпатасын берді. Әлия жетім емес, Әлияның жері бар, Әлияның елі бар, Әлияның артында сіңілдері бар, Әлияның артында інілері бар. Мен қазір 74 жастамын, мен мынадай көргенге мен қуаныштымын. Слет енді жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін болады. Оқушылардың бойында патриоттық сезім оятып, ерлікке тәрбиелеу үшін қажет шара. Клуб мүшелері ардагерлермен жалғыз басты жандарға қол ұшын беріп, көмектесіп тұрады. Ақсауле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе.